Ташкент тас жолында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Audi мен Gazelle автокөлігі соқтығысып қалған. Жеңіл көліктің алдыңғы бөлігі қатты соққыдан жиналып қалған. Осы көлікте болған 2 адам жансақтау бөліміне жатқызылды. Тағы 4 адам орта дәрежелі жарақат алған. Жол көлік оқиғасының болуына бірден бір себеп тас жолдағы жөндеу жұмыстарының жүргізілуі. Оқиға басына келген анықтаушылар тергеу жұмыстарын бастады. Түн ортасында тағы жол көлік оқиғасы Асқаров көшесінде тіркелді. Бұл жерде бірден 4 автокөлік соқтығысып қалған. Атап өтетін болсақ, Ford, Mitsubishi, Audi және Passat автокөліктері. Оқиғаны түсіндіру үшін Ford автокөлігінің жүргізушісін сөзге тарттық. Получается, Mitsubishi стояла, на поворот шла. Поворот включила. Получается, я шел по правой стороне. И он летел, получается, первая машина пролетела, и две машины было. И вторая машина, вот эта вот, Audi. И она не успела, да, влезть, получается. И по тормозам его юзом зацепил Mitsubishi и зацепил этот. Короче, он влетел в одну, и пока он... И по задам, получается, начал откатываться уже, и я проезжал, и у меня задел. Развернуло его, и развернул, летел. Оқиға басына жеткен дәрігерлер көліктегі болған жолаушылар мен жүргізушілерді бірсыпыра қарап шықты. Ауруханаға әкетілгендер жоқ. Қазір оқиғаның мән-жайын жол көлік оқиғасына шығу тобы анықтап жатыр. Қымбат Мерседес автокөлігінің қара күлеңкесі шешілді. Бұл оқиға кеше болды. Қонаев гүлзарының бойында тұрған Мерседесті жол сақшылары анықтап шара көрді. Инспекторлар жүргізушіге күңгірттелген күлеңкені шештірді. Енді жас жігіт басқалардан ерекшеленгені үшін айыппұл төлейді. Осылайша жүргізуші әкімшілік шара көрілді.